Алматыдағы Рысқұлов пен Құлжа автожолының қиылысындағы жолайрық пайдалануға берілді. Ұзындығы 857 метрге созылатын эстакаданың бүгін бір бөлігіндегі қозғалыс ашылды. Бұл оңтүстік бағыттағы, яғни Алматыға қарай жүретін жол. Енді сол маңдағы Қайрат және Атырау ықшамауданы мен облыс тұрғындарының қалаға келуіне ыңғайлы болады. Жолаушылар ұзын сонар кептелісте тұрмай діттеген жеріне жылдам жетеді. Құрылысы 2017 жылы басталған жаңа эстакаданың сапасын қала әкімі Бауыржан Байбек тексерді. Шаһар басшысы жаңа тораптың маңызын айтып, әрмен қарайғы құрылысты мерзімнен кешіктірмей аяқтауды тапсырды. Көлік торабының екінші бөлігі, яғни қаладан облысқа бағытталатын қозғалыс келер айда ашылады. Ал құрылыс жұмыстары толығымен қараша айында аяқталады деп күтілуде. Баяғыда өзіңіз білесіз, бұл жерде светофорный объект болған, светофорда тұру керек болатын, а қазір енді ешқандай кедергісіз эстакада арқылы өтетін болады. Сондықтан біз Құлжа күре жолының көлігін 10% арттырамыз деп отырмыз. Өтуінде 10% арттырып, Рысқұлова даңғылы бойынша бір 15%-ке дейін арттырамыз деп отырмыз. Бұл жол әуежай мен қаланың орталығын қосады. Бір тәулікте Құлжа тасжолы арқылы 40 мыңнан астам көлік Алматыға кіреді екен. Сондықтан жүргізушілер тарапынан кептеліске қатысты шағымда көп түскен көрінеді. Енді эстакада толық қолданысқа берілгенде жүргізушілер уақыттарын екі есе үнемдейді, дейді мамандар. Жолайрық маңына көріктендіру жұмыстары жүргізіліп, 700-ден астам жасыл желек отырғызылады. Құрылыс жұмыстарының арқасында 400-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылды. Ал эстакаданы тұрғызуға 90% қазақстандық құрылыс материалы пайдаланылған. Конструкция моста. Эстакаданың құрылысы өте сапалы және ең бастысы қауіпсіз. 9 балдық жер сілкінісіне дейін төтеп береді. Көпірге итальяндық тіреуш бағандар қойдық. Егер жер сілкінісі немесе ауыр салмақтан жолда жарық пайда болса, тіреуш бағандар көпірді бұрынғы қалпына келтіреді. Бұл жаңа технология. Ал жол тұтас монолитті жабымен жасалған.